Осыдан 31 жыл бұрын 1992 жылдың 4 маусымында Қазақстан Республикасының туы, елтаңбасы және әнұраны ресми бекітіліп, мемлекеттігіміздің айшықты белгісіне айналды. Осы айтулы күнге орай Махамбет ауданында ту теңдігім, елтаңба елдігім, әнұран айбыным атты салтанатты жиын өтті. Рәміздерді ұлықтауға арналған іс-шара көгілдір түсті туымызбен ортасында шаңырақ бейнесіндегі алтын сәулелі күн орналасқан елтаңбамызды салтанатты түрде сахнаға шығарумен ашылды. Мәдени кеште аудан тұрғындары жергілікті әншілердің патриоттық әндеріне сусындап, бұрымды бишілердің өнеріне тәнті болды. Рәміздер күніне арналған салтанатты жиыннан шығып тұрмыз. Ал мереке қарсаңында ұйымдастырылған салтанат өте өз дәрежесінде, өз мәнінде өткізілді. Өте ризамыз. Осындай мерекелі шуақты күндеріміз көп болғай, еліміз тыныш, жұртымыз аман болғай. Құттықтаймын баршаңызды. Сонымен қатар 4 маусым күні аудан тұрғындары мен қонақтары ертемен орталық саяжол алдындағы тутығыр алаңына жиналды. Салтанатты түрде өткен шара еліміздің әнұранымен басталды. Жиында сөз алған аудан әкімі аппаратының басшысы Нұрғали Аруев бұл мерекенің маңыздылығына тоқталды. Мемлекеттік туды көтеру көтерге байланысты шараның маңызы өте зор. Бұл жастардың санасында отан сүйгіштікті, ұлттық рухты қалыптастыруға маңызы зор. Егемен еліміздің аспанында көк байрағымыз елбірей берсін, әнұранымыз қалыптай берсін, мереке құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болса ғой. Мемлекеттік рәміздер халқымыздың мұқалмас рухын, қаһармандығы мен даналығын, асқақ арман тілегін жеткізетін құнды белгілер. Саябаққа жиналған жастарға елтаңбасын тұмардай қастерлеп, әнұранмен жалындап, көк туды көкке көтерудің маңыздылығы айтылды. Бүкіл қазақстандықтар үшін бүгін үлкен атаулы күн. Бір уақытта барлық қазақстандықтар әнұранды мақтанышпен, құрметпен біз орындап жатырмыз. Еліміз тыныш болсын, туымыз биікке желбірей берсін, еліміз аман болсын, Қазақстан көркейе берсін. Мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге шақырған кеш барысында аудан өнерпаздарының әуелетте шырқаған патриоттық әндері көрермен қауымға көтеріңкі көңілге сыйлап, мерекенің мазмұнын асқақтай түсті. Орынгүл Қалмырза, Қазбек Айтқалиев, Алмат Мұрат, Махамбет ауданынан.